Жауын шашын мен көктайғаққа байланысты Қостанай облысында бірінші ауысымның сабақ уақыты қысқартылды. Ал екінші ауысым оқушылары мен колледж студенттері қашықтан оқуға ауыстырылды. Төтенше жағдайлар департамент таратқан ақпаратқа сүйенсе, қарашаның 22-сі мен 23-ші күндері облыс аумағында қар аралас жаңбыр жауып көктайғақ болады. Желдің жылдамдығы секундына 30 метрге жетеді. Осыған байланысты бүгін 12 бағыттағы республикалық және облыстың маңыздағы жолдар жабылды. Ауарайының қолайсығына байланысты үш өңірдегі 80 тас жол жабылды. Көктайғақ пен желдің күшеуіне байланысты Ақмола, Солтүстік Қазақстан мен Қостанайдағы жолдардың біраз бөлігінде шектеу бар. Ондағы жұмыстарға 240 маман мен арнайы 170 техника жұмылдырылған, сондай ағасынадан шығатын жолдардың барлығы жабылды. Жабық тұрған күре жолдардың қатарына, мәселен, Көкшетау Атбасар, Жезқазған Петропавл, Екатеринбург, Алматы тас жолдардың бірқатар учаскелері жатады. Қандай да бір штаттан тыс жағдайға тап болған жолаушылар мен көлік жүргізушілері 14.03 байланыс орталығына хабарласқандар абзал. Ал біз өз кезегімізде жабық тұрған күре жол учаскелеріне шықпай, ауа райы болжамын жіті бақылауға шақырамыз.